аймақ ақпараттары Аралауданда ауданында ұшақ апатқа ұшырады бүгін санавиация мекемесінің тапсырмасы бойынша шыққан ан екі ұшағы қонар сәтте отқа оранды арал ауданында тұман болғандықтан ұшақ командирі ашық алаңға қонуға шешім еткен ан сол сәтте бір аунап құлап сосын өртенген Аброй болғанда екі экипаж мүшесі мен жедел жәрдем станциясының фельдшері ұшақтан шығып үлгерген Шеуде арал аудандық ауруханасына жеткізілді олар қан диабеті асқынып комаға түскен 16 жастағы жеткіншекке жәрдем етуге бет алған еді науқасты автокөліктегі авиацияға ауыстыру туралы шешім қабылданды толығырақ жаңалықтардан соң эфир ефер шығатын постскриптум хабарында айтатын боламыз